Саламатсыздар ма? Ұлыбританияның Voucherland порталы Нобель сыйлығын алғандар санын халықтың орташа IQ-ы мен мектеп оқушыларының үлгерімін ескеріп, әлемдегі ең ақылды елдер рейтингін жасапты. Азия мен Еуропаның 25 мемлекеті кірген рейтингіні Жапония бастап тұр. Бұл тізімде Қазақстанның мектеп оқушыларының үлгерімі ғана ескерілген. Портал Ресейдің көршісі Қазақстан күтпеген жерден әлемдегі ең ақылды балалар тізімінде 9-шы орынға шықты. Көз алдымызда интеллектуалдық держава қалыптасып келе жатқандай ма деп жазады. Бұл тақырып желі қолданушыларының қызу талқысына түсті. Саясаткер Әміржан Қосанов сонша ақылды болсақ, неге мұнша кедейміз деп жазады. Норман есімді қолданушы бұл ойды қостап, неге жоғары білімді мамандардың айлығы 20 мың теңгеден аспайды, неге елде әділ сот жоқ, неге 40 мың айлық алатын адам 100 мың теңге беріп жұмысқа кіреді деп сұрайды. Желіде осыған ұқсас ой айтқандар көп. Татьяна Чайкина жаңа білім беру жүйесіне небәрі 2,5 жыл, балалар ескі жүйе арқасында ақылды болып тұр, 10 жылдан соң не болатынын көреміз дейді. Раушан Қасымбекованың жазуынша, балаларымыз шынымен ақылды. Шетелдік университетте оқитын 12 жасар студент Ержан есімді баламыз бар, шахмат чемпионы Жансия Әбдімәлік бар, Айдана есімді оқушы Италияда өткен олимпиадада СТМ-да бойынша финалға жалғыз өтіп жеңіп шыққан Қарлығаш Бұхитова бар байлығымыз бала, бірақ біздің жүйе оларды қолдамайды деп жазады. Бүгінге осы Азаттықтың желідегі парақшаларына пікір жазып лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.